Сәлеметсіздерме, 191-ші топ оқушылары. Бүгін сіздерге арнайы технология пәні бойынша доғалы плазмамен кесу тақырыбы өтіледі. Сабақтың мақсаты: бірінші, доғалы плазмамен кесу туралы ақпарат беру; екінші, доғалы плазмамен кесу түрлерімен таныстыру. Күтілетін нәтиже: бірінші, доғалы плазмамен кесудің түрлерін біледі; екінші, доғалы плазмамен кесудің түрлерінің қажеттілігін түсінеді; үшінші, доғалы плазмамен кесудің түрлеріне қойылатын талаптарды қолданады; төртінші, доғалы плазмамен кесудің түрлерін талдайды; бесінші, доғалы плазмамен кесу бойынша алған білімдерді жинақтай алады; алтыншы, доғалы плазмамен кесу түрлері бойынша алған білімдерін бағалайды. Бағалау критерийлері: 5 өте жақсы, берілген тапсырманы толық орындауы, доғалы плазмамен кесу түрлерін біледі, доғалы плазмамен кесудің қажеттілігін түсінеді. 4 жақсы бағасы: жалпы доғалы плазмамен кесу түрлерін түсінеді, бірақ қойылған 3 сұрақтың екеуіне жауап береді. 3 қанағаттанарлық бағасы: доғалы плазмамен кесу түрлерін бір-бірінен толық ажырата алмауы, доғалы плазмамен кесудің қажеттілігі бойынша қойылған сұрақтарға толық және нақты жауап бере алмауы. Доғалы плазмамен кесу процестің мәні: кесетін металды қыздыру үшін тығыз электр доғасын газбен үрлеп кесу болып табылады. Үрлеу кезінде газ қатты қызады да иондалады, яғни оң және теріс зарядтарға бөлшектерге бөлінеді де температурасы өте жоғары, 1500 градус Цельсия градусқа дейін жететін өте тығыз энергияда плазма пайда болады. Тығыз доға кесетін металды тез балқытады да оның плазманың ағынын сыртқа итеріп шығарады. Плазма пайда болатын процестің екі түрлі болуы мүмкін: тура әсер ететін электр тізбегіне қосылған электр мен бөлшек аралығында пайда болатын плазмалы доға, тура әсер етпейтін бөлшек электр тізбегіне қосылмаған электр тізбегіне қосылған екі электродтың арасында пайда болатын плазма. Бірінші әдістің өнімділігі жоғары, сондықтан да оны екінші әдіске қарағанда жиі пайдаланады, ал екінші әдісті көбінесе плазмалық беттік жабуға қолданады. Плазмамен бөліп кесу үшін тұрақты ток пайдаланылады, ал беттік кесуге плазмалы кесу сирек пайдаланылады. Процестің қолдану аймағы: плазмалық кесу оттегімен кесуге қарағанда өнімді, бірақ оның кесу жылдамдығы кесу металл бетінің 50-60 мм-ден артық кезде кемейді. Сонда көріп тұрғандай, плазмалық кесуді құрылымдық және тотықпайтын болаттарды, қалыңдығы 50-60 мм-ден аспайтын шойындарды кесуге қолданады. Одан артық қалыңдықты оттек кесумен атқарған жөн. Бірақ түсті металдарды, әсіресе алюминийдің тек плазмалық тәсілмен кесу керек. Қалыңдығы 30-40 мм-ге дейін төмен көміртекті болаттардан ірі бөлшектер дайындағанда машиналы кесуді пайдаланға тиімді болады. Оларды пайдалануды таңдап алып, кесу сапасына қойылатын талаптарға сай жүргізіледі. Бұл талаптар мемлекеттік стандарт 14.792.80 бойынша анықталады. Плазма түсетін газдар: плазмамен кесу үшін әртүрлі плазма түсетін газдар пайдаланылады. Активті оттекті ауа және пассивті аргон, азот, сутек және тағы басқа газдар. Бұл газдардың жылулық және химиялық қасиеттерін қосып пайдаланған пайда болған доғаның геометриялық мөлшерлері мен энергиялық параметрлеріне, кесу сапасы мен жылдамдығына тікелей әсер етеді. Газ түрін таңдап алу кесілетін металл қалыңдығына, кесу шарттарына байланысты болады. Бұл кезде электр доғасының көрсеткіштерін есепке ала отырып, пайдаланылатын газдың техникалық экономикалық көрсеткіштеріне назар аудару керек. Активті газдарды, оттегі қысатын газдар қара металды кескенде, ал пассивті газдарды, түсті металдар мен олардың қорытпаларын кескенде пайдаланған тиімді болады. Топ оқушылары, бүгінгі мына ссылка бойынша видео сабақты көруіңізге болады. Қызығушылықты ояту: бірінші, бүгінгі сабақ барысында материалдар сіздер үшін қызықты болды ма? Екінші, тақырып бойынша тағы қандай доғалы плазмамен кесу түрлерін қосқан болар едіңіз? Бірінші тапсырма: бірінші, доғалы плазмамен кесудің маңыздылығы неде? Екінші, доғалы плазмамен кесудің жұмысы қалай жүргізіледі?
Üçüncü, doğalı plazmanın kesudunun əlsizliyinin bir-birinin yerikşeliği kanday. Dördüncü, doğalı plazmanın kesudunun şümsleri kalay orındaladı. Besinci, doğalı plazmanın kesu kezinde şıldanma kanday bolu kerek. Altıncı, doğalı plazmanın kesudunun şümsleri öbjaklayda kanday yerlerinde kullanıladın sündürüp. Ekinci, tapsırma, beynem materialde körü otırıp, metalde ottegil bet kesudunun orındalığın jazınızdır. Üy tapsırması, birinci, бүгінгі сабақтан алған материалдарда өз ойымен зерделеп толықтыр. Екінші, доғалы плазмамен кесудің кесу түрлерінің технология картасын құрастыр. Үшінші, доғалы плазмамен кесудің түрлері бойынша ақпарат жинау. Төртінші, доғалы плазмамен кесудің түрлерін практикада қолдана білу. Бесінші, доғалы плазмамен кесудің қажеттілігін үйрену. Топ оқушылар, мен бүгін сіздердің алған білімдеріңізді рефлексия бойынша білгім келеді. Екі жақты күнделік стратегиясы, сабақтағы мәліметтер менің жағанағым. Назарларыңызға рахмет.